Жарықтың жоқтығынан әбден шаршадық деген Алматыдағы мәдениет ықшам ауданының тұрғындары кешетінде тас жолды бірақ жауып тастады. Алатау ауданына 10 жыл бұрын отауымызды тіксекте жылдар бойы жарыққа жармай жөнделмеген жол салынбаған мектепті армандап келеміз дейді. Жергілікті әкімдіктен жағдай сұрайтын адам болмаған соң Алматыға тиіп тұрсақ та артта қалған аудан болдық дейді тұрғындар. Башлық базынамыз тыңдамағасын жолды жаптық деген жұртшылық жарықсы жүріп жабай болдық деп отыр. Электрсіз екі аттап басалмайтын заманда тұрмыстық техникамыздың бәрі күйіп кетеді дейді. Айтуларынша аз халыққа арналған трансформатор қазіргі тұрғындардың қолданысына жарамайды. Күші жоқ. Бізде стиральный машина тартпайды. Үйде көбіне газ қосылып, қазір газға қосылады, ол газ істемей жатыр. Тұрғындар трансформаторға жауапты Аюп Машанло есімді азамат дейді. Сөздерінше ол бас көтеріп телеріне шақырсаңдар барлық электр сымын қиып тастаймын деп қорқытады екен. Бейбіт күнде балағат сөзін тастамай талабымызға түкірген азаматқа билік басындағылар шара қолданса деп өтінеді халық. Ал Алатау аудан әкімдігі жарықтандыру қызметімен бірге қажетті электр сымдарының есебін шығарып жуық арада мәселен реттейміз деп отыр. Трансформаторлық қондырғыны осы аптада сатып алатын болса, келесі аптада орнатып, арғырай өзінің сөзіне қарағанда енді алдымыздағы декабр айының бір 5-10 арасына шейін осы мәселе шешіледі. Жылдар бойы жарыққа зар болып тұрмыстық техникамыздың тамтығы қалмады деген тұрғындар жол жасалмаған, көшесі берілмеген мәдениет мөлтек ауданымызға жедел жәрдем тауып келу үшін мынандай арнайы белгі сызып қоямыз дейді. Ал тоқпергіш станцияны күшейтіп алдағы 10 күндікте мәселені шешіп береміз деген әкімдік бүгін осы орайда арнайы жиналыс өткіземіз деп отыр. Әлібек Шынтемір, Геннадий Лукин, Информбюро, Алматы.